Kımbatçılık bala bağışağa da jetti. Tarazda mektepke deyinge mekemege balasın bergen atanalar jaña bağağa narazılık tanıtıp jatır. Buğan deyin tırgındar 5700 tenge tölüp kelse, endigi jerde bul somma 2 esege biraq öspek dep ökpeli. Jıl basındağı bul jaysız xabar qalalıq gazette jar etilgen. Таразда балабақша құны ата-аналардың қалтасын қағайын деп тұр. 2012 жылдан бері әр балаға 5700 теңге төленсе, бұдан былай 10000 теңге болмақ. Қала әкімінің қаулысы балабақша алдындағы хабарландыру тақташасында да ілінген. 5700 теңге болса да, 10000 теңге болса да, бәрі сол тамақ. Үйткені ешқандай садикке, ешқандай шетелден еш нәрсе келіп жатқан жоқ, бәрі отандық өнімдер. Картошка болсын, не болсын, балаға беретін компот болсын, не болсын, ешқандай не емес, сол үшін қымбаттаудың еш қажеті жоқ деп айтамын. Белгілі болғандай, балабақша құнын 10000 теңгеге көтеру мәселесі әлі білім бөлімінің ұсынысы ретінде қаралуда. Ал қала әкімінің қаулысы әділет органдарында тіркелгеннен кейін күшіне енеді. Сондықтан білім бөлімінің басшылығы бұқараның бұлайша болдануына негіз жоқ дейді. Оның үстіне Тараз қаласындағы бөбектер үйінің құны онсыз да өзге облыстардан арзан дегенді айтып мақтанады. 2012 жылдың наурыз айынан бері бұл төлемақы өзгермеген. А басқа облыс басқа облыстармен салыстырғанда біз Тараз қаласындағы төлемақы мөлшері ең төменгі деңгейде көрініп отыр. 3 жылдан бері еліміздегі ең арзан бағаны ұстап келдік деген жауаптылар биыл көтеруге азық-түлік бағасы әсер етті дейді. Сондай-ақ 10000 теңге болған күннің өзінде де санитарлық талаптарда көрсетілген тәуліктік норма 71% болмақ. 100%-ға жеткізу үшін әр балаға төленетін төлемақы 10000-нан да көп болуы тиіс екен. Сондықтан тұрғындар жуық арада жаңа бағаға қынжыла көнбеске амал жоқ. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.